Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Менің YouTube каналымның көрермендері, мен Ахмединова Жанат. Маған лайк басып қойыңыздар. Бальзамдар қалай жұмыс жасайды? Осыны түсіндіріп өткім келеді сіздерге. Бальзамның құрамында осындай ферменттер бар. Коэнзим Q10, жаңағы кровь разжижающий, жаңағы қанды сұйылтатын. Ең бірінші адамның организміне керек қан. Қан күшті болу керек. Қанның составы осындай болу керек. Организм, чтобы күшті жұмыс істеп тұру үшін. Сіз мысалы салоннан машина айдап шықтыңыз, соған барып отработанный жаман бензин, жаман май құймайсыз ғой. Таза, тап-таза неден заправкадан жаңа күшті әдемі маркасын құясыз бензиннің. Дәл сол сияқты адам организмде қан тап-таза болу керек. Ал енді мынау өмір өте келе, мысалы жастан жасқа жеткен сайын жаңағы ішкен тамақпен жаңа организмдегі бүкіл шлактар мен қанның составы өзгереді, қойылып қалады. Қазіргі адамдардың бүкіл проблемасы осында. Қан қойылып қалғаннан кейін, қанның құрамында холестерин көбейген сайын, қан бізге транспортация жасайды ғой. Мысалы, организмдегі қан жүреді ғой, сол жолдардың бәрі бітеледі. Жаңа тромбы пайда болады, холестерин көптігінен жаңағы қанның құрамы өзгергеннен кейін, мысалы, почка ауыра бастайды, бауыр ауыра бастайды. Қай жеріңізде проблема, сол жерге барып қанның түйіршіктері, жаман түйіршіктер жинала бастайды. Міне соны бұл сұйылтады, тазартады, далаға дәретпен бірге шығарады. И жаңағы осы бальзамдарды ішу арқылы адамның неге состояниесі сразу күшті болып кетеді. Өйткені бұл капсула емес. Капсула сіздің, мысалы, капсуланы сатып жатыр ғой кісілер. Ол капсула ішке барғаннан кейін 1,5 сағаттан кейін ғана жарылады асқазанда. Содан кейін барып қанға араласады. Бұл сразу же қанға араласады. Ішесіз, асқазаныңызға, даже мынау ішіп жатқан кезінде мынау ауыздың қуысымен сразу же қанға барады. И сразу же адам энергия пайда болады. Сразу же миға барады. Енді жаңағы қан тазарғаннан кейін адамның организмі негізі органнан тұрады ғой. Мысалы, сіздің бауырыңыз орган болып есептеледі. Жаңағы көзіңіз орган болып есептеледі, мысалы, сол орган жаңағы неден тұрады? Клеткадан тұрады. Орган, короче, тканьнан тұрады. Ткань деген жаңағы материал. Материал неден тұрады? Ол клеткадан тұрады. Сол клеткаға дейін барады ғой бұл. Кішкентай капилляларға дейін барып жан береді бұл. Жаңағыдай кислород береді. Жаңа қанның составын өзгертеді. Қан арқылы жаңағы үйді салып жатқанда сіз кірпішпен саласыз ғой. Сол сияқты кірпіштің, мысалы, мынау кірпіш үгітіліп тұр, есебі сізге көрсетіп түсіндіріп жатқаным ғой. Мынау кірпіш үгітіліп тұр. Осы үгітіліп тұрған кірпішті жаңа клетка болып есептелсе, мынау мысалы клеткаңыз, жаңағы органдағы клеткаңыз бұзылып жатқан болса, мынау кірпіш осылай үгітіліп тұрса, сол үгітілген кірпішті алып тастайды да, орнына жаңа клетка создавать етіп береді. Жаңа кірпішті сізге қайтадан сосын барып орган күшті жұмыс жасай бастайды. Енді көп уақыт алып кеттім сіздердің. Осы жерде WhatsApp болады, соның бәріне жазыңыздар, жауап беремін.